Ей, сәлем достар, сендермен Лорд Нори арнасы. Біз бүгін Болотная охота дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Мен жаңадан бастадым, достар, мына жақтан барлық эпизодтар. Страшный кабан, сондай охота екен. Так. Мына жақта деген жануарлар өте көп. Бұл ойынның шартын білмейтіндерге айтып кетейін. Осы, короче, батпақ болотный жердің егалары, қолтырауындар, тасбақалар, ана мыналар, өзінің үйлерін қорғайды. Сен есе, сен де өзің үйін қорғайсың. Олар саған шабуыл жасайды. Так, қазір көрсетемін, достар, бірінші эпизод. Қолтырауындар келеді, мен ойнап көрдім басында. Жан-жақтың бәрі уланған, сондай болған. Так. Так, өлтіру керек мыналарды. Угарный, шикарный. Дерзкий тасбақалар ғой мынау деген. Давай. Так, қолтырауындар деген көздері бақырайып маған қарай келіп жатыр. Енді деген бұларды өлтіреміз, басқа амал жоқ. Етін жейміз деп. Алдына колонкасын қойып алып атып жатыр ғой. Мынау жаны әзірге қалған кезде жүгіреді екен ғой. Астына тасбақасын шешіп. Защитасын, тасын. Тас дегенде. Короче, қабығы, қорғаныш қабығы. Е? Не ол? Мынау деген коктейль Молотова ғой мынау. Негізінде сондай болу керек, коктейль Молотова. Мен ондай нәрселерді құртпаймын бұларға. Ондай нәрсе керек болады әрине. О. Оқтар да тегін, динамит. Достар, осы 3 уровень ойнақ, оружие. Так. Один. Дробовик, дробовик, арбалет, косморужье, гранатомет, двустволка. Огнемет, взрывчатка, динамит, молотов, холодильник, бензин, канистр, батарея. Знак стоп, пугало где-то. Воздушный удар, ядерный дерево. Металл. Тетя Клёва? Тетя Клёва. Сосед Вася. Вася, Мася. Так, медведь. Неге медведь деп көмектеседі ол деген жергілікті тұрғын емес қой. Дядя Ваня. Лина. Так. Мынаны өзің сатып аласың. Так, достар, осымен видео аяқталды. Ұнаса лайк басыңдар, каналға тіркеліп кетіңдер.